Жылдам хабарнама. Жұлдыз Әбдікәрімова жылауына не себеп болды? Қайрат Нұртастың ажырасқан әйелі Жұлдыз Каримова көзіне жасалды. Бұған не себеп болмақ? Ассалому алейкум, құрметті көрермен. Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін басып, видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Жұлдыз Әбдікәрімованың айтуынша, ол бұны жылауына не себеп болған Инстаграмдағы парақшасында жариялады. Оның көзіне алған көз жасы оның ұлы себеп болған. Ұлы хат жазған екен. Анасына балаларын тастаған Жұлдыз Каримоваға баласынан хат келген. Хатта былай деп жазылған екен. Ана, мен өзімде бар ақшамды жинап, ұстазыма гүл алдым. Және де ұстазыма былай деп жаздым. Сыйлықтың үлкен кішісі болмайды. Кішкене гүл болса да, үлкен жүрекпен бердім деп айтыпты. Осы сөзіне жүрегім елжіреп, сондықтан жыладым деп түсіндірді Жұлдыз Каримова. Жұлдыз балдарының қандай кәсіпкер емес, қандай адам болатынына қызығып, маңызды мәселе ретінде қарап келеді. Экспресс хабарнамасы Қайрат Нұртас әйеліне арнап бірнеше өлеңдер жазғанын хабарлайтын болады. Егер видеоларымыз сізге ұнап жатса, жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, видеомызды тамашалап, достарыңызға бөлсе отырыңыздар.